Еліміздің көк аспандағы тыныштығын күзетіп жүрген қырандар қай кезде болса да шуға дайын. Шымкенттегі 55-652 әскери бөлімінің сарбаздары отан қорғаушылар күні мен жеңістің 70 жылдығын арнап мерекелік шара ұйымдастырды. Көпшілік кіре алмайтын жабық мекемеде алғаш рет әуе техникаларының көрмесі ұйымдастырылып, қазақ армиясының бүгінгі жетістігі дәріптелді. Бейбіт ұрпаққа бақыт өмір сыйлаған батырларға тағзым жасалды. Бүгін елордада өткен әскери салтанатты шеруде өз ұшақтарымен 70 жазуын кескіндеп ұшып өткен дәл осы әскери бөлімнің білікті ұшқыштары. Көк аспанның қырандары әрбір әскери тапсырмаға осындай жігермен аттанады. Әуездеуін бойға қуат береді дейді ұшқыштар. Мерекелік шарада қатты жылдамдықпен ұшып бара жатып, нысанаға дөп тигізетін Су-25 пен МиГ-29 ұшағы көпшілікке таныстырылды. Бөлім қызметкерлерінің ұл-қыздары әкелері мен ағалары талай рет самғаған ұшақтың тізгініне де отырып көрді. Бүгінгі қазақ әскерінің жетістігімен танысты. Ал 2700 сағат әуеде тікұшақпен жүріп, құралайды көзге атқан шымкенттік мерген Бауыржан үшін көк аспанның орны бөлек. Мен үшін көк аспан бұл барлық нәрсемен тең. Бұл деген сөз менің арманым. Көк аспан ол көк аспан оны сөзбен жеткізіп түсіндіре алмайсыз. Ол балыққа су дегендей ғой. Мен өзіме жеке алып қарағанда өзім бір жолдасым сияқты, серігім сияқты. Әр шығанда алдымызға қойылатын мақсат алдындағы отырған ұшқыштарды тағы да осы тікұшақта аман-есен жерге қондыру. Әскери бөлімнің тағы бір ерекшелігі болашақ ұшқыштар алдымен жаттығу кешенінде арнайы сынақтан өтеді. Курсанттар үлкен экраны бар, реактивті ұшақты басқарып үйренеді. Ұшқыш өзіне берілген тапсырманы бұлшытпай орындап шығу керек. Сүрінсе, сынақты қайта тапсыруына тура келеді. Кешегі Сұрапыл соғыс жылдарында әуе кемесінің борт механигі болған Тілеуімбет ақсақалды заманауи техниканың тізгінін ұстап, қуаттылығын бағамдап көрді. Кешегі соғыста қолданылған техника мен бүгінгіні салыстыруға мүлдем болмайды дейді қарт жауынгер. Қазіргі самолет 100 километр сағатына ұша ма? Мыңдап ұшады ғой. У-2 деген самолетте кілең әйелдер летчик болды. Ночной бомбардировщик дейтін. Мотоциклдің моторы 5-цилиндровый. Вот воздушное охлаждение. Пах-пах дейді, 25 кило, 10 кило бомба алып ұшады. Одан артық салмақ бәрі, онда радиода да жоқ. Екі адам шлангыменен, екі кабинде болса, шлангымен сөйлеседі. Ал қазіргі әскери әуе техниканы жалғыз ұшқыш басқарады. Ол 5 тоннаға дейін түрлі қару-жарақ тасымалдай алады деген. Сондықтан бірінші кезекте біліктілік қажет. Ешқашан қателесуге болмайды дейді мамандар. Его качество, его способности. Ұшқыш қысқа мерзім ішінде дұрыс және нақты шешім қабылдап үйренуі керек. Өйткені әуеде ойланып отыратын уақыт жоқ. Әрбір секунд қымбат. Кешкісен құрисың. Сондықтан әркім өздігінен ұшқыш болмайды. Ол ұшқыш болып туылады деп ойлаймын. Они не становятся, они рождаются ими. Еліміздің әуе кеңістігіндегі тыныштығын қорғап жүрген білікті ұшқыштар жылда Астана қаласында өтетін жеңіс шеруіне қатысады. Бұл әскери бөлім үшін үлкен мәртебе дейді жауынгерлер. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент қаласынан.